Біз дәл қазір Нұр Сұлтан қаласындағы онкология орталығындамыз. Бұл жерде қатерлі ісік ауруларына ең күрделі оталар жасалады. Бүгінгі таңда Қазақстанда 181 мың адам қатерлі ісік диагнозымен тіркеуде тұр. Халық жаман ауру деп атын атаудан сескенетін онкологиялық ауруларды емдеу үшін медицинада түрлі заманауи әдістер мен микрохирургиялық оталар кеңінен қолданысқа енуде. Нәтижесі де жаман емес, дейді мамандар. Соңғы жылдары шетелдерде енгізілген оталардың түрлері лапароскопиялық дейді. Микрохирургиялық микроскоп арқылы жаңағы жай көзбен көрінбейтін мөлшердегі тамырларды жалғастырып, сондай оталарды іске асырып енгізіп жатыр. Біз 12-13 жылдар шетелден атақты ғалымдарды шақырып, сол салада шеберлік сабақтарын өзімізде өткізіп, Нұр Сұлтан қаласындағы онкологиялық орталықта жылына 3000-нан артық операция жасалады. Қатерлі ісік ерте кезде анықталса, оны емдеу де оңай. Түрлі емдеу әдістерін пайдаланып, дерттің толығымен бетін қайтаруға да болады. Дегенмен ауру асқынып, ісік басқа ағзаға тараса, емдеу мүмкіндігі төмендейді. Евгений Викторович, в данный момент сейчас какую операцию провели? Біз қазір жоспарлы операция жасадық. Науқастың ауыз қуысындағы қатерлі ісігін алып тастадық. Тіліндегі ісігі бар жерді алып тастап, сол жерге денесінің бір бөлігін салып, қайта қалпына келтірдік. Енді сол жері тамақ жеу үшін, жұтыну қызметін қалыпқа келтіру үшін толықтай жазылу керек. Бұл операциялар бұрын тек шетелде жасалатын. Соңғы 5 жылда білікті мамандар күрделі оталардың жасалу жолдарын игеріп, өз елімізде жасайтын деңгейге жетті. Біздің кісілер көбінесе шетелге баратын. Мысалы, бұл операция Қытайда 25-30 мың доллардың аумағында тұрады. Турцияда 75 мың доллар тұрады. Германияда 130-150 мың евро тұрады. Израильде 150 мың доллардың аумағында тұратын операция. Бұл қазір бізде біздің халыққа тегін жасалатын операция болды. Қаражаты қымбат осындай микрохирургиялық оталардың біздің елімізде тегін жасалатыны да көңіл қуантады. Себебі онсыз да қатерлі дертпен күресіп жүрген науқасқа бұл жағдайдың өзі айтарлықтай үлкен көмек. Хазиза Саидқызына күрделі ота жасағанына бүгін 4-ші күн. Дәрігерлер оның ауыз қуысындағы қатерлі ісігін сылып алып тастап, орнына сау түндерді жалғап, қайта қалпына келтірді. Маған операция жасады. Бүгін 4-ші күн. Жағдайым жақсы. Дәрігерлерге алғысым шексіз. Енді толықтай жазылса, бәрі жақсы болады. Нормально. Шын мәнінде емделмейтін дерт жоқ. Тек ауырған адам Хазиза әжей сияқты үмітін үзбей дерттен айығып кететініне сену керек.